Жамбыл Жабаев. Песнь о Пушкине. Горишь ты алмазом, цветешь как рубин, поэзии русской могучий айкын. Жемчужиной песен ты миру создал, из черного века твой гений сверкал. Трусливая свора придворных царя гнала тебя в горы презрением горя. Не в битве великой и не от меча погиб ты от грязной руки палача. Но что тебе смерть, если песня жива? Сияют твои золотые слова. 100 лет пронеслось, как тебя погребли, и стал всенародным акыном земли. Читают тебя с упоением в глазах башкир и туркмен, белорус и казах. Из песен твоих не забыть ни одной. Ты, Пушкин, народному сердцу родной. Ты в век наш врываешься музыкой слов, сиянием зари, ароматом цветов. Живем мы все лучше и все веселей. Прими же, бессмертный, как жизнь соловей. Жамбыл Жабаев Пушкинге. Өнердің алды қызыл тіл, тілде жүйрік бол дүлдүл. Ақынның мұхит теңізі Пушкинге бүгін 100 жыл. Менің айтқан 100 жылым өлімі емес өмірі. Өмірде оның өлмейді, алтынмен жазған хаты бар. Күн сөнбей ол сөз сынар ма, шыңдағы шынар өмірі. Қиядан жібек қырмызы, кестелеп тіксе қорғызы. Штырмақ шимай гүл шығып, тауысқыш жасса қанатын, көз тартып көркі аларын. Патсайыдай құлпырып, Пушкиннің жыры дәл сондай, әлемнің ажар көрігі. Шамшырақ деген тас жатар, теңіздің терең түбінде. Сүңгіп адам соналар, шам қылуға түнінде. Май құйған шам сөнсе де, шамшырақ сөнбес өмірде. Орнаған мұқтап көңілге, жақсы сөздің иесін ұйғара алман өлімге. Олай болса Пушкинді тірідеп сену керек. Жақсының жауы жексұрын, патшахан биік бегінде. Ол өмірдің өртіндей айландырат көмірге. Арпалысты алысты, бүркіттей жеңгел салысты. Ел шырағы ақынның сөзін жерге көмуге. Жамбыл Жабаев 175 жылдығына орай Алатау. Тізілген таулары бар жетісудың, ішінде орман тоғай біткен нудың. Дариядай тулап аққан сол таулардан көресің тамашасын аққан судың. Есепсіз тау суреті көз жетпейтін, жырлауға қазынасы көп тіл жетпейтін. Алма алмұрт жиде жемістер көп, бір татсаң аузыңнан дәм кетпейтін. Арлы тау басы биік мұнар кетпес, сырласып бұлттар менен болған кептес. Түрлі аңдар мекен етіп өсіп өніп, жүреді бір-бірімен боп тілектеп.